Ассаламу алейкум, баршаға спорт арнасын көрімелдері. Қазспорт арнасын еферінде волейболдан 29-шы Қазақстан чемпионаты, ұлттық лига, Қуаныш және Алматы, Павлодар қаласы, Баянтау спорт кешені. Екатерина Разренкова номер 7, Анастасия Коломойц номер 18, Инна Яковлева номер 11, Екатерина Старика номер 14, капитан команды Яна Петренко сегодня тоже в составе номер 3, Наталья Гончарова распасовщик номер 15, ну и добавим сюда Елену Малахову под номером 13 и Маргариту Клименко, они либеро в составе своей команды. Состав Куаныша, девушки, на ваших телеэкранах. Сейчас и появится состав, чтобы вы прочитали. Ну а мы скажем, что Людмила Исаева номер 8, Светлана Парукова номер 14, Оксана Русначенко, связующий номер 9, Татьяна Алдошина номер 7, Екатерина Михайлова, капитан команды номер 4, Татьяна Щукина, центральный блокирующий номер 1, ну и Сабира Бекишева номер 2. Это состав команды из Северо-Казахстанской области. Очень интересный матч за третье место. Первый поединок завтра в любом случае, в любом исходе этой встречи будет у нас второй матч. И давайте, уважаемые телезрители, сразу же погрузимся в атмосферу этого матча. Есть подача. Парукова принимает. Сама же атакует с четвертой зоны. Не получается взять очко. Есть шанс взять брейковое очко у команды Алматы. И они это делают благодаря великолепной Инне Яковлеву. Инна Яковлева очень хорошо сыграла против Алтая. Уник-уника. Куанышны тосқауыл тамаша, ал қазір Разаренкова. Русначенко, Парукова. Оныш онекі Парукова ғана. Енді қазір көп жағдайды пай алып тұрған Куаныш команда сапында. Исаева. Алдошина подает. Чем-то сегодня часто упоминаю Исаеву, потому что она на блоке не была. Щукина, Мещанинова. По-моему, по рукам Мещанинова все-таки мяч попадает. Потом в площадку Алматы. И у нас завершается, уважаемые телезрители, это первая партия со счетом 27-25. Команда из Северо-Казахстанской области вырывает победу в очень хорошей борьбе. И надеемся, что и продолжится эта встреча таким накалом. Впервые, кстати, такой счет зафиксирован. Противостояние этих команд. Хайлайты первой партии. И обязательно с вами вернемся. И будем ждать очень шикарной игры во второй партии. 27-25. Қазенді алғашқы соққы екінші партиядағы Русначенко қабылдады. Енді Алдошина блок өте тамақша мұны. Коломойц және 11-ші нөмірдегі. 14-11, Яковлева. Вот сегодня Юлия Толкушева делает очень хорошие замены именно на подачу. И Сыроежкина хорошо подавала в первой партии. Ну вот сейчас Инна Яковлева. Как раз вместе с Сыроежкиной она появляется. И... Алдошина, Русначенко, және Парукова. Я екінші партияның нүктесін қойды. 25-19, есеп 2-0. Қуаныш 2-0 есебімен алға шығып отыр. Алматының соңғы мүмкіндігі бар. Ол үшінші кезең. Бұл үшінші кезеңде жеңсе, онда әрі қарай ойын үшінші, төртінші партияға жалғасады. Ал егер жеңілетін болса, онда ертеңгі матчта тағы бір мүмкіндік бар деген сөз. 27-25 және 25-19 есебімен бұл ойынның бірінші-екінші кезеңі аяқталды.
Алда Хуаныш, хазыр енді біз сәлден кейін үшінші партияны тамашалаймыз. Таласуы әбден мүмкін. Есеу ашылды, 1-0 Алматы алды. Дрова, ыңғайсыз, Разренкова асырды, Русначенко және тағы да Алматы 15 нөмірі қабылдады, Разренкова. Русначенко, Алдошина, қазір Малахова, шалқасынан түсірді Малахова. Русначенко, Парукова. Қабылдау кезінде жаман емес, Мешенинова, Русначенко, Алдошина. Старикова қайта қосты ойынға. Яковлева, Сабира. Енді Парукованың кезегі және добалаңға түскен жоқ, е? Бір ұпай қана алса, онда осы ойынның жеңін пазата. Және бұл жүрде аут Старикова алаңға түсір алмады. Енді ше матчтың жеңін пасы Қуаныш 25-21, 3-0. Е? Әлде жоқ, матч әлі аяқталмайды. Жоқ, бене қайтылауды алмайды екен толық шыға. Ендіше ойын Қуаныштың женгісімен аяқталып отыр. 27-25, 25-19 және 25-21. Азамат Есеповтың командасы алғашқы ойында женгіске жетті. Ертең жауапты кездесу бар. Егер ол ойында да Қуаныш женгісе, онда үшінші орын алады. Ал Алматы женгісе, онда үшінші шешімші кездесуді де біз сіздермен бірге тамашалайтын боламыз. Сондықтан да бұнымен Қуаныш үшінші орын алды деп ойлап қалмаңыздар. Әлі бір ой бар. Матчтың қызық сәттерін тамашалайық. Содан кейін осы біздің жарыста жүрген Баянтау спорт кешеніндегі әріптесіміз екі команда ойыншысынан сұхбат алады. Қадірменді көрермендер, біздің арнамызда волейболдан әйелдер арасында Қазақстан чемпионаты ойындар жалғасады. Біз қоштаспаймыз, келесі кездескенше.